Исәнусіз тұрудан тұры эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Бір кінде екі бассейн ашылар, тағын сегізіне түзілер. Бұнда бік рәхет, балалар үшін бік тілеген ек. Кімнер қыш күні де езі олашақ? Гүзел әлімі репортажында. Юғары технологиялы жиһаз алына, сырхауханалар ремонтлана, ә пациентлар халык контролін әзірлана. Сәлеметлік соқлау тармағы алдында бұйыл нендей бұрышылар қойыла. Гүлнәс Сәйфетдинова шул хақта. Қазіргі уақытта Россия түбәкләрінде 830 соқалды түзіліш есепленді. Яңа дошылар болмас үшін біз алып барамыз үшін профилактика жасаймыз. Дошылардың мәнфағатларын яқлау кім үстінде? Чулпан Қасымова сюжетінде. Узған күннің ел көлеміндегі мүхим уақиғаларын алмашқа яңалары келді. Республика дәрежесіндегілері. Бүгін Татарстанда бір ола екі бассейн ашылды, Қазаның дәрвешлер бесесінде, хәм Балташ районында. Бұл уақиғаларының хәмиетін Тонтанада Халықара Езу Федерациясы президенті Хулио Маглеонының қатнашуы дәлелі. Олар Стамин Ханов білен құрылмаларға хайыр фатиқасын берді. Не үшін құна Қазанны Россияның су башқаласы деп атады? Яңа бассейнлар тағын қайсы райондарда ашылашақ? Гүзел Әлімова. Дервишлер вистесінде бассейн ашу тонтанасына еші қорты жиылған ракета комплексі ракета тезлігі білен ұқ болмаса да қысқа уақыт аралығында тізілі. Апрельде башлағанлар ғынварға әзір халық өтінішін есепке алып. Шунды ұқ бассейн бүгін Балташта да ашылды. Олар білен видео өлімте аша оралашалар. Балташыларға бік бұ бассейннің керекілігі бары, шуға көрі Марат ғатшысызге қам Россияның ауыл қожалық министрлігіне зор рахмет, алардың да үліші кірді, республикадан үліші кірді. Шуға көрі игілікті болсын. Бина бик мотор, хам бик түзік үшіленген. Сізге бик рахметлі халқымыз білі де, хам біз ана пайлануға тапсыруға сіздің хайыр фатиха білен әзір. Маңа қадар езерге деп орша хам сабаға ергендер, қазір чемпионларыны Балташының өзінде тәрбиелі ешеклер. Дулқынына айруша балалар күткен. Мен бек шот бассейн ашылғанға. Алда қамында үрі тұрған болам. Бұ бассейнгіна түгіл бұ зұр бір спорт комплексі бір уақытта 70-тен артық кіші қиын ала. Мұннан тыш спорт мектеплеріне де орын болашақ. Шунда оғы егірелер, турникта тартылалар тілегенше мускулларыңны нығыт. Бина тәулігіне 12 сағат ашық. Дәрвишлер бестесіндегі бассейнда бүгін эстафета 8 мектептен жиылған оқушылар ярыша. Ең мүхімі жеңу түгіл, әлі яңа ашылған бассейнда езіп қорау. Бассейн әбед мен ода келем. Моя бабушка очень хочет тут поплавать. Бірде қазір әнилер де, бәбилер де езешек. Бассейннің кіші залында ширатқа бина тізіле башлауға языларға тұтынғанлар. Әлі бассейн тізіле башлаған иығына енді бүтін кіші неше сон болыр мекен, нешек болыр мекен, кімлеріні қоян оларға мекен билетлер деп енді алдан оқ бүтін нәрсе ие ерділер енді. Бассейн әліге тест режимында ішілей халықны 1 февральден қабыл ете башылар. Бірде қатта физик мүмкінліклері шекілі кішілер де шығылені олашақ. Оларыны суға тұшыру үшін мен әшінді жойланмалар, лифтлар орнаштырылған. Республикада қазір бассейн нарсаны 200-ден ортақ язға қадар әлі тағын 8-ні ашарға жиыналар. Су спортына болған иқтибарыны бүгін ФИНА президенті бейеледі. Бұ объект бік юғары класылы. Мұннан тұш біз әлі Қозанда ФИНА білен біргеліп, сутүрлері спортын өстіру өзегі ашарға планаштырабыз. Ол халықара дәрежедегі объект болашы. Мұннан тұш Қозанда 2022 елда қысқа дистанцияға езу бойынша дүния чемпионаты ярышлар өткерге келішкенлер. Гүзел Әлім Вайшат Махаметов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Бассейн ара ашқан шыр Стамин Ханов білен Халықара Езу Федерациясы президенті Хулио Маглеоны айрым ұшыраштылар. Хүкімет ертінде су спортын өстіру алға таба қызметтәшілік турында барды. ФИНА башлығы Қазанда ұзған чемпионатына ең яқшысы деп бейәлі. Дүнияда Россияға қарата санкциялар болуға қарамастан ұзған ел қысқа арада суда езу чемпионатын уздыру хұқын біздің елге бергендер еді. Биылдан езу бойынша дүния кубогында Қазанда уздырашақлар. Владимир Путиннің Қазанға визиті Татарстанға айрым иқтибар болуын көрсетті. Россия президентінің екі күнге созылған іш сәфәрін бүгін саясат білгіштері, социологтар һәм журналистлар шулай бәйеледі. Бик тығыз іш программасы, программадан тыш ұшырашулар һәр мәсьәләнең асылына түшіп хәл итеп. Елбасының іш сәфәрі ничек истә қалған білгіштер фикерін тәкъдим итәбез. Путин өзінің Татарстанға, татарларға ашық көңілдігін көрсетуге тырысты һәм аны телевидениеда, матбуғатта көрсеткендә аның элекке татарша чыгышларын искә алу, ягъни Путин татарлар белән һәм Татарстан
Татарстан, Мәскәү Кремленә нашар түгел, һәм ике яктан да шундый позитив аралашу дигән тәэсир калырга кирәк булгандыр. Прозвучало очень такое знаковое. Владимир Путин Казандагы визитында мөһим фикер әйтте. Пассажирлар самолетын төзергә кирәк диде. Иктисади телдә әйткәндә, автомобиль төзелеше ул драйвер, самолетның 1 килограмм авырлыгы заманча барлык эшләнмәләрдән дә кыйммәтрәк тора. Бу Россия өчен дә, Татарстанга да мөһим. Җитештерүне булдыру эш урыннары бирәчәк һәм саламнар китерәчәк. Двудневного визита за все время пребывания Путина на посту президента на моей памяти. Владимир Путин Казанга беренче тапкыр 2 көнгә сәфәр кылды. Бу күп нәрсә хакында сөйли. Һәм беренче эш итеп юкка гына мөфтиләр белән очрашмады. Владимир Путин яшьләр белән очрашты, чөнки хәзерге вакытта яшьләргә, юл бирергә кирәк, сәясәткә һәм дә инде ниндидер юнәлеш күрсәтергә. Менә Владимир Путин яшьләргә ниндидер менә Русиядә барган сәясәтне аңлатып, ниндидер юнәлеш бирү максатыннан нисбатыннан очрашты дип уйлыйм. Үлүчүләр саны кими, шул исәптән яңа туганнар арасында шул ук вакытта туучылар артмый. Уртача гомер озынлыгы 73 яшкә җиткән, бүген сәламәтлек саклау министрлыгы узган ел эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Сырхау ханәләр ремонтлана, яңа җиһазлар алына, бу максатларга миллиардлаган сум акча тотыла. Тик хезмәт күрсәтү сыйфатыннан канәгать булмаучылар кимеме? Президент Рөстәм Миңнеханов министр һәм баш табибларга быелга нинди максатлар куя? Коллегиядән Гөлнар Сәйфетдинова. Казанның 18-нче хастаханәсе 480 мең кешегә хезмәт күрсәтә. Хәзер алар яңартылган бинага йөри, яңа мөмкинлекләр белән бүген президентны таныштыралар. Ремонттан соң күбрәк кешене кабул итә башлаганнар, планлы операцияләргә чират кимерделәр. Соңрак Рөстәм Миңнеханов төбәк-ара клиник диагностик үзәгендә булды. Анда да ремонт ясалып, яңа җиһазлар урнаштырылган. Медицина үзәкләренә генә түгел, узган ел сырхауханәләргә ныклап алындылар. 2 еллык республика программасы эшли. 7 миллиард ярым сум акча бүленгән. 50 сырхауханәдә эш тәмам, 24-ндә бетү алдында. 2 ел эчендә 120 объект дигән сүз бу. Абыру үзенә карата игътибар һәм кайгырту тоярга тиеш. Һәрбер кешене ишетә белергә кирәк. Дәвалау учреждениесында булганнан соң аның хәле уңай якка үзгәрергә тиеш. Ул безгә болай да ярдәм көтеп килә. 300 миллион сумга шығыш ярдәм машиналары сатып алына, яңа медицина җиһазларына 2 миллиард сум акча тотылган, әмма аларны нәтиҗәле куллануны күзәтеп тору җитми. При достаточно высокой обеспеченности диагностическим оборудованием сохранить. Диагностика җиһазлары җитәрлек булса да, чиратлар бетмәй. Кайбер пациентны бөтенләй кирәк булмаган тикшерүләргә җибәрәләр. Пациент әле нурланыш та ала. Авыруларга карата билгеләнгән тикшерүләрнең кирәкле булуын анализлаячакбыз. Канагат булмаган пациентлар турында президент та хәбәрдар. Халык контроле яхшы эшли. Вы не дорабатываете. Ежемесячно должны все эти обращения брать в работу и посмотреть, в чем причина. Почему так получается? Какие лечебные учреждения у нас имеют больше претензий? Поэтому вот эта тема, она требует такой постоянной системной работы. Узган ел тагын 15 мең ярым кешедә яман шиш табалар. Бу ауру хәзер һәр 37-нче кешедә, диспансеризация вакытында һәр 13-нче кешедә йөрәк кан тамыры авырулары куркынычы булуын ачыклыйлар. Если мы профилактикой заниматься не будем, нам это будет 10 раз дороже потом лечить этих людей, если сможем вылечить. Поэтому нам надо найти и через профсоюзы, и через предприятия, и, я не знаю, любую форму, чтобы вот эта профилактическая работа была поставлена на самый высокий уровень. Бу ел республикада ир-ат сәламәтлеге елы дип игълан ителергә мөмкин. Коллегиядә сәламәтлек саклау министры шундый тәкъдим белән чыкты, чөнки республикада көчле затларның гомер озынлыгы 68 яшь, алар хатын-кызларга караганда 10 елга әзрәк яши. Гөлнар Сәйфетдинова, Андрей Сенталцев, Яңа ғасыр каналы. Монда республика сырхауханы һәм хастаханәләренә кадрлар әзерлиләр. Казан университетының фәнни медицина үзәге кичә күпчелек федераль телеканаллар объективына эләкте. Монда студентлар белемдә ала, уку җиһазлары махсус симуляторларында үзләре ясый. Башка үзәкләрдән өстенлеген Фәрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Кешегә охшаган бу курчаклар пациентлар ролендә. Дәвалау серләрен өйрәнүчеләр алар ярдәмендә авыруларны дәвалауга өйрәнә. Диагнозны программалаштыралар. Фәнни тикшерүне үзәге генә димәссең, монда барысы да шипшин сырхауханәдәге кебек. Палаталар, бүлекләр, югары технологияле медицина җиһазлары. В России, где 50% это русских наших симуляторов, не зарубежных.
Операция бүлеге Владимир Путиннің да иқтибарын жәліп етті. Мұнда табиблар операция осы кішілерге түгіл, ә роботларға. Анестезиологлардан башлап хирургларға қадар барсы да тәжірибе оздыра. Әлгі өзекнің башқа медицин өзеклерінен айырмасы шул. Мұнда ауру ролін өтеуші курсақларыны да өзләрі ясыйлар. Такого центра в России больше нет нигде. Мұнды юзек Россиянің башқа біргіне түбегінде де йоқ. Біз стимулянт құршақларын да өзімізде әшлейбіз. Мұнды табиплар шақырылы һәм пациент құршақларда тәжірибе ұздыра. Шулай тіп кішілеріні дәуаларға үйренелер. Эндокринология системасы ауруларында дәуалайлар. Куршак пациентларына реанимация бүлігіне де солалар. Бала тудыру үзіншеліклері сабыларыны дәуалау барда бар. Медицина өзегінде студентлар да білім ала. Шулай ұқы республика хастаханаларында ішлеуші табиплар да білімлерін хәм тәжірибе арттыру курсларын бірі де ұза. Біз қазір операциялардың репетициясында ясап құрарға үйрендік. Әйтик, буынларға операция еді. Біз шын пациентның томографиясын катетерлар аша стимулянт куршаққа орнаштырабыз да табип өз пациенті моделінде үйрену ұза ала. Келешекте әлігі өзекке шетел студентлары да келіп тәжірибе туплай алашақ. Резе Мәжитова, Лина Зиннатулина, Андрей Сентальцев, Иоңғыстыр каналы. Республиканың һәр кибетсіз ауылына автолавкалар йөргә тиеш, бірнеше ел элек қойылған бурыч бүгін дә мөһимлеген югалтмаган. Кулланучылар бирлеге жыйылышында шулай дип билдирдиләр. Хәзер 700-гә якын ауылның үз кибете юк. Узган ел республика бюджеты хисабына автолавка сатып алына башлады. Шырашуда катнашкан министр Марат Әхмәтов халыкның ихтиҗын авылларга чыгып иренергә чакырды. Потреб союзының ишин шуннан чыгып оештырырга, хөкүмәт махсус программа тәкъдим итәргә әзер, һәм кредитларның бер өлешен субсидия аша кайтарырга. Біздің үшін 2017 жыл оңышлы болды деп айтырға бола. Чүнкі коллектив біздің 210 кішіден тұрса, бүгінгі күнде де шол коллектив біздің сапланды. Үзі біздің 47 кебетіміз бар. Шоңа көре жетіштірген продукцияны сатырға біздің өзі біздің кебетлер болу сәбәпле ұляқтан зор проблемалар йок. Сіз Татарстан хабарлар тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз солдағы минутларда. Шаян ТВ эфирға шығарға әзір. Түп идеясын, хам түп юнәлішін алар құптадылар. Балалар үшін бірінші Татар телевизион каналы нәрселермен сүйіндірешек. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Көньяк Кореядағы ең дәрежелі ойындарда республикамыздан неше атлет яқыяшақ. Будем болеть. А вот тем более вы знаете, что не в простых условиях будет страна выступать. Кышқы олимпия ойындарына әзірленуші Татарстан спортшылары турында Ильдар Сафиуллин. Татарстанның кіші нефт компаниялары узған елда 7 миллион 200 мін тонны нефт шығарған, бұл республика қора алтынының 5-тен бір үліші. Кіші нефт компаниялары шәнлігі қоқында бүгін Рустам Минниханов жетекшілігінде узған кеңешмеде сөйледілер. 2017 елда нефтшілер ОПЕК келішулері қысаларында шимал шығару көлемін тоқтатып тұру бойынша борышларын өтеген. Әмі базардағы тәқдим һәм ихтияж балансы сақланған. Нефт бәйелері өсіші тәмін етілген, шул рәуішлі бюджет тулыланған. Татарстанның кіші нефт компаниялары 115 миллиард сом кірім алған, 7 миллиард солым төлегендер. Нефт шығаруға квот 2018 жылының декабріне қатар ұзайтылды. Рустам Минниханов мұны ел жетекшілігінің зор оңышы деп атады. 2018 жыл Татарстан үшін нефт шығанақларын сәнағат қолданылышына кіртуге 75 жыл толу білен де естелікле. Ешеген орындарында тауыш бере алмайша граждандардан ғаризалар қабыл етерге әзірленелер келесі отнада 31 ғинвардан 18 яшы толған һәркім территориаль сайлау комиссиясы һәм көп функциялы үзәкләргә мөрәҗәгать итә ала. Ғаризада қойсы сайлау участогында тауыш беруне күрсәтергә кирәк. Әзерлек хакында бүген үзәк сайлау комиссиясендә сөйләштеләр. Видеоконференция аша утырышны районнарда тыңлады. Ғаризалар қабыл итү сайлау башланганчы 17 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бүген көндә бик зур эшләр эшләнде. Біздің кішілерімізді үйреттік бұл үшке, аннан сон технологический оборудованиелер біздің бек көп анна қойдық енді. Әзірлік бүтін республикада бұл үшіне башларға біздің республикада бар. Түзіліш компанияларының ішінлігі контролге олына жетекшілерін зұр көлемді штраф көті. Бұл түзілішке үлішіліп ақша күртушілеріні олдаушыларға қоғыла. Дәулет Думысы бірінші оқылышта шынды закон проекті қабыл еткен еді. Әзір кішілер ақшасын турыдан тұры түзілшіге бере, ә, яңа проект бойынша банкқа төлерге тиеш бола. Шынки түзіліш компаниясы объектларын олар финансылайшақ. Бүгін Иштимағи палатының коллегия отырышында шынды мүхим мәселелерін көтерділер. Оларын Шылпан Қасыбын тыңлады. Қазіргі уақытта Россия түбәкләрінде 830 сақалы түзіліш есепләне. Фатирны ілішләп, түләу елі білен олырғы тілеген көп мәкіші ярық тоғарақ янда қолған. Келіші түзігенлерігіне де 86 мін деп есепләне. Әресми болмаған мағылыматлар бойынша 2 тапқыр көбірек болуыда мүмкін дейлер. Бұл проблема Татарстан ішінде ят түгіл. Я был должен деде Васе, стал должен деде Пете.
Қазандағы требігітілі тұрақ комплексінде фатыр алам деп қиялануышларында үміті ақланмы 2 елілік берді үш тоқтатылған. Цезлеш компаниясы кредит алған Город банкі лицензиясыз қолған. Оқша йоқ, демек үшта бармай. Проблемына қалитуге іштимағи палат алына. Қолықны түбесіз қалдыру үшін бұ себеп дүгілділер. Мәселен ерен үшін түгерек істел ұйыштырла. Адвокатлар, фатыр алушылар хам цезлеш компаниясы жетекшілері. Нәтижеде ортақ фикірге келелер. Нашыл ситуацияны біз шештік. Әмінде олар бүгін күнде тізіп бітірдер. Мені 2018 жылда объектіні берелер. Хам кішілер біз фатырларын алашақлар. Ғади халықны алдамасқа, Дәулет Думасы бірінші оқылышта фатир үшін үлішіліп төлеуге қолғылышлы законы проекты қабыл етті. Оның негізінде тұрақлы болырға тілеушілер қазір ақшаны тұрдан тұры тізіліш фирмасына түгіл, банкқа көшіре. Тізіліш компаниясы объектларын ол финансылы ашақ. Әбаш қазаққа сұлған тізіліш компаниялар білен айрым фондлар шығылені. Фонд Хамсвей ұшымалары кетіріп шығарған проблемалар олар қорамағында болашақ. Татарстан хөкүмәте әлеге фондларға жерлер бөліп бере, олар үш жератында инвестициялар жәлеп етіп, йортларының уақытында түзіліп бітуін контрольда тұтарға тиеш. Оқша түлеген халық өз йортларына уақытында көшерге тиеш. Бұ олардың хұқуқы. Шулай итеп, Иштимағи палаты дәулет һәм төрле ұйышмалар арасында диалог булдырушы күпер ролен үтей. Бұ ұйышманың төп роле шунда. Түгәрәк стәл форматында коллекторлар экология проблемаларында күтәрділәр. Узған елғына да Иштимағи палаты халықтан 200 елден артық мұрашағат қабыл еткен. Олар коррупция, білім беру, экология, коммунар хызмәтләр белән бәйле. Иштимағи палаты шәнлік ярдамда татарстанлар трак коммунар хызмәтләр белән бәйле 150 суд ішін ұтқан. Ну, конечно, это коммунальные платежи. Коммунар хызмәтләр өчен түләү тарифлар үсеше һәр даим үзгәреп тора. Халық бу үзгәрешләр артынан күзәте бетерә алмый, шуңа аңлашылмаушанлыклар саны арта. Татарстанларны хезмәт куркынычсызлыгы проблемаларда борши, моңа бигрәк тә кеше предприятиеләрдә игътибар бигаз. Кеше предприятиеләр аларның инде тәҗрибәләре юк. Җитәрлек күләмдә укытылмаган, традицияләре юк. Шуңа күрә аларда бәхетсезлек очраклары кызганычка каршы ешрак очрый. Проблемаларны шешу юлларын бер утырышта гына табып бетереп булмый. Даими эшләү кирәк ди Иҗтимагый палата вәкилләре. Кабат февраль аенда очрашырга карар кылдылар. Шулпан Касымова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Камал театрында бүгін мәктеп ашылданда тамашашылар білім алашақ. Оларға лекциялар оқилар, мастер-класслар оздырыла, ток-шоу форматында легендар спектакльләрнең видео язмалар күрсәтелә. Экспертлар һәм тамашашылар арасында қызықлы әңгәмәләр дә планлаштырыла. Камал мәктәбе ни өчен кирәк? Беренче дәрестә Руслан Хысындинов табылып кайтты. Ғадәти булмаган дәрес шығырым тулы залда уза. Проектның мақсаты сәхнә сәнгат аша халыкны театр дөньясына тарту. Аның кысаларында ел дәвамында мастер-класслар, артист һәм режиссерлар белән әңгәмәләр уздырачаклар. Пәрдә артында калган иң кызыклы серләрне белү мөмкинлеге дә бар. Безнең төп терәгебез ул һәрбер спектакльнең тәмен тулысынча кеше барысына аңласын. Бүтін контекстан, әмі контексті бекмәх. Бүгін бірінші дәрісті Шыңғыс Айтматовның «Ахыр заман» романына тоқталдылар. Ол Мансур Ғиләшев тарапынан сәхнәләштірілген спектакльнің сәхнәге нешек шығуы хақында автор өзі сөйлей. Біз білмеген көп нәрселер ашылды ол романда. Һәм менің үшін де ол бик зур мәктәп болды. Камал мәктәбенә йөрүче тамашачыларның яраткан артистларына турыдан туры сорау бирү мөмкинлеге дә бар. Мондый формат бик тә кызыклы, чөнки яшьләрне театрга җәлеп итүнең бер ысулы һәм бу бик мөһим яшьләрнең театр белән кызыксынуы. Камал мәктәбе 2 атнага бер тапкыр үтәчәк. Аның чираттагысы 9 февральгә билгеләнгән. Бу көнне проект кысаларында Элдермештән Әлмәндәр спектаклен күрсәтү һәм фикер алышу каралган. Дәрестә теләгән һәркем катнаша ала. Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 1 февральдә татар телендә 1 балалар телеканалы Дөнья күрәшәк, Шаян ТВ, Татарстан Яңа Гасыр каналының өр-яңа уникаль проекты. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов идеясе буенча Мәгариф министрлыгы белән берлектә тормышка ашырыла. Төп максаты татар теленә карата балаларда кызыксыну уяту, милли оңлы яшьләр тәрбияләү. Шаян ТВ-ның геройлары кем, тапшырулар нәрсә турында проект авторлары белән журналистлар очрашуыннан алдагы репортаж. Шаян бу нәрсә? Төп герой Шаян исемле шук малай һәм Биби исемле тәртипле кыз. Алар уйный да, өйрәтә дә, иң мөһиме татарча сөйләшә. Шаян ТВ тапшыруы кунаклары меңләгән татар баласы. Алар кастинг аша сайланып алынган. Бу бик зур уңыш һәм бик зур дәрәҗә. Канал һәркемгә ниндидер шатлык һәм ниндидер яңалыклар да китерергә тиеш. Шаян ТВ балалар өчен татар телендә беренче шундый белем бирү һәм күңел ачу проекты. Әлеге телеканалның тапшыруларын тест режимында ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында күрсәтәчәкләр. Концепциясе белән идея авторы Татарстан президенты да таныш. Төп юнәлешен алар хуптадылар. Калган рынды инде менә хәлләргә кирәк. Бюджет мәсьәләсен карарга кирәк. Штатларны туплау мәсьәләсен карарга кирәк. Дусларым, әнә күрәсезме?
жилда танган, кояшта йоклаган. Кишке киятлер, бергелеп, иреник, уймак, акыл, батыл, биш яңа тапшырының пилот проектларында әзер. Алар ТНВ каналында 1 февральдан дөнья күрәчәк. Шаян ТВ койшан тәулік буе эшли башлар. Мының өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәсе бар? Иртәгә шимбә көнне кичке 8-дә адымнар тапшыруында карагыз. Айгүл Бәдрединова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Қойған мақсатыма ирішмеше тынышыланмайм сөзімді туры бәріп әйтәм. Фердус Темаев өзінің түп сифатлары деп әрі шуларын атай. Татар эстрадысына өзіншәлігілі бию қаймышырлары білен келіп кірген артист бұйыл 35 яшлігін бәйрәм етті. Шулың айдан ол концерт программысы дәзірләп кере. Жүрші нинди хислер кешірі, өз ижатына нинди бәйә бере. Фердус Темаевны өзінен сұрадық. Мен келдім, білесің, менше қышқы боранға оралып, келесің келе. Былғы радиосы студиясына шаулап гырлап келіп кірді. Нақ жырлары көбік, тұрмышта мен жетті, керек шақта қырыста боланды Фердус өзі турында. Ләкен оралаша башлағаш башқа сифатларда ашыла. Елмайып, ойын кілкі білән кішінің көңілін көтәрі білі. Фердус Темаев сәхнәгә әйдә-әйдә сандуғаш жыры белән чыкты. Аны шунда ук балалар да, әбиләр дә үз итеп ала. Ә сәхнәдәге бию аның визит карточкасына әйләнә. Шамадан тұршая Мишар егетін таңқай тұтына тұтушылар да аз болмай. Шулайда аның концертлары шығырым туы залылар білән өте. 6 елілік бейіп жырлап, тірлі анекдотлар селеп шыққан Фердус болса, қазір енді ол нешіктер акцент ясы туғаняққа, әтиянеге, ғайлеге. Фердус бүгін тамашайшы білен ұшырашуға бек жетті әзірлене. 35 яштылы оңайынан ұйыштылушы концертларына 30-дан артық яңа жыр ирәне, яңа бейулер қойылы. Бұйыл 35 яшын енді Қазанның ұртасында пирамидада өздірге болдық. Нешіктір тілегім, қиялым бар айы. Көп артистар шақырдық, коллегаларымды шақырдым. Жыршының түркімінде 14 кіші ішілі. Ең ұшанышылы сұналған яқын кішілері менім янымда дейіл. Фатыны білән, ұлы да өзі білән. Тезден ғайлаларында дүртеу болашақлар. Бұйыл олар екінші балаларын күті. Аллаға шүкір, тұрмыш іптешім. Резеда білән бір-бірімізді аңғашып яшейбіз. Бізде кіндер жоқ. Ғайләдә тынышлық болғаш Илхамда келә 6 ел ішінде 120 яңа жыр язылған. Оларының көбісі хит болып танылды. Ойына 20-25-шер концерт берген жыршы хайрия шараларында да бекіліп қатнаша. Ол эмоцияны аңнатып өтіріп болмай, барыға, ереге, ердем өтіріге керек бір өрімізге. Тұрмышны яратып ешауында ешірмей, қойған мақсатыма ирішмеше тынышланмен декет үсізді тұрында. Ярат ол ерат болға тейш, қойылған тәліплер болға тейш, қойылған законы болға тейш, ғайләдә де, іште де. Шылпан Қасымова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кешінді мәғлімет, спорт яңалықларын менім коллегам Елдар Сафиулин жеткірір. Елдар, хайырлы кеш. Хайырлы кеш, Айгел. Бүкіндерді барысыда олимпия ойнары хақында сілі, Қазанда нинди ярышлар бара? Қазанда бүкіндерді бадминтон бойынша Россия көлеміндегі ярышлар бара, тезден Европа дәрежесіндегі ярышлар шылайық башқаларыз да өтешек. Спортшыларға оңышлар тілейбіз, спорттағы бұхан башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң бізден айырылмағыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. 13 июля 1963 года на заводе органической химии получена первая партия фенола и ацетона. За умелое руководство заводом присвоить звание Героя социалистического труда Владимиру Петровичу Лушникову. «Казаньоргсинтез» – 60 лет лидерства. Только до 1 марта вы можете оформить свой дом без получения разрешения на ввод. Приглашаем вас в БТИ Республики Татарстан, которая представлена во всех районах республики. Заявки также принимаются на сайте bti.tatarstan.ru. Санаторий «Крутушка» предлагает активный и полезный отдых для всей семьи. Комплексное лечение со скидкой до 30%. 202-30-33. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи.
Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик хазір шешкі тұн 40 мін сумнан, мутон тұн 9 мін сумнан боштап. Сізнің тұныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Қолық оларны сәхнәді парлы итті. Эстраданың мода айдаманлары Резеде Шарафиева, Рауэль Галиев, Фарфор Туй тамашасына шақыралар. 31 ғинвар филармония. Рустам Закиров хам Люция Мусина концертлары. 28 ғинвар Нагорный бестесі. 18 февраль Шолды Сарасадыкова концертлар залы. 19 февраль Болтаж. Концертларны Олмаз Мирзаян. Алма, тизрек билетын алып кой. Үзебезнің мишар егіті Фирдус Тямаев концертлары. Үзіліп керме, Йосып кой. 26-й ғынвар Саратов, 27-сі Пенза, 28-сі Дмитровград. Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы. 5 февраль Чистай, 8-і Петрэш, 9-і Болық бестесі, 10-сі Умбре Трэше, 10-ші Шығырдан, 14-і Урмай, 17-сі Урысу, 18-і Хондра, 20-сі Магнитогорск, 22-сі 23-ші Ушалы, 24-і Аскарова, 28-ші февраль 1-ші март Октябрьский, 2-ші 3-ші март Туймазы. Олты плюс. Күния Карида болашақ қышқы олимпия ойынларында Россия командасында Татарстан спортшылары да бар. Олар бишеу. Ғымымен, Илданын 169 спортшы яқтарға зірлене. Республикадан кемнер хәм нинді спорт түрінде ярышырға зірлене. Олдағы репортажда. Россия жылмасты сафында Татарстаннан фигурлы шоуыщы Евгения Тарасова, шаңғышылар Андрей Ларьков білян Анна Нечайская, сноубордшылар Владислав Хадарин, Милена Быкова қотнашашақ. Барлығы республикадан 10-нан артық спортшы дәғу ақылған еді. Ләкин ең мұхимы оларының бірсі де допинг ғуасы білян бәйлі түгіл. Допинг белән бәйле исемлекте Татарстан спортчылары булмады. Алар бары тек спорт нәтиҗәләре буенча сайлап алынды. Халыкара олимпия комитеты түгел исемлекне 28 гыйнвар көнне расалаячак. Шоңгы спорты буенча Татарстан командасының баш тренеры хәзер Ижевскида ярышларда спортчыларның әзерлеген ул телефон аша җиткерде. Россияның әйдәп барышы спортшыларын олимпия ойыннарына кертмәділәр. Хәзер олимпиада қатнашушылар исемлегендә безнең шаңғышылар Андрей Ларьков һәм Анна Нечаевская. Оларның зур ярышларда қатнашканнары бар, һәр яклап әзер. Спортка битараф булмаган һәркем безнең атлетларга көч, дәрт өстәп тора. Конечно, они должны ехать. Барырга кирәк һәм лайклы итеп чыгыш ясарга. Әлем булмаса да, гин яңгырамаса да, сынатмаска кирәк. Пусть выходят и доказывают. Спортчылар чыксыннар да үзләрен лайклы икәнләрен күрсәтсеннәр. Нинди генә басым булса да, сынатырга ярамый. Күния Каридаға қышқы олимпия ойынлары 9 февральда башланып, 25 февраля қадар әдевам етешек. Динамо Қозан Хатын-Қызлар волейбол командасы чемпионлар лигасының 3-ші турында шираттағы жеңулерін бәйрәм етті. Ришат Ғызайтынов ойыншылары лайықлы рәвіште шығыш жасап жинатарларыны нәтижелі волейбол білен шатландыра. Әм есеп Динамо файдасына 3-0. Біздің қызлар турнир таблицасында 1-ші орында бара. Хәзер фехтование турында мәғлүмәт. Татарстанның фехтование ұсталары шираттағы жеңулері білен шатландырды. Республикамыз егітлері Рәсі біріншілігіннен олтын медальләр яулап қойды. Финалда Татарстан һәм Ленинград үлкәсі командалары ұшырашты. Башта тигіз күрәш көрсәтілді. Ләкин олға таба Кирилл Моисеев республикамыз коллективын олға шығарды. Нәтижеде спортшылар үстінлікні оғырға шақ қолдан ышқындармай. Ғымыми нәтиже Татарстан жиылмасы файдасына 45-40. Әлігі мен ашымды яңалықылар едік. Тепарғыл үшін рахмет. Есен сау болғыз. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Хава Тырыша. Хава Тырышының игенәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Гыйнвар аенда гына аш бүлмәсе белән шкаф клубыга 20%-лы ташлама бүләк итә. Daniel Master. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча, көне көн чыгышта. Бүгелмә бавулы осна кайда алмашыны шамлытлы һава. Йом шымсыз. Температура 16 градус суык. Түні өкінші ұшта түбәнка мұқтаны шыла бұғыда еуін түшінлер болмай. 15 градус. Түні өқта Минзелі әгіржей Менделеевскеді ойзу шамбылытлы хова. 15 градус ұлық. Түні өкін батышта орша құқмара болдышта ояз ғайм еуін түшімсіз. 15 градусқа қадар солқын болашақ. Күні өкін батышта бұлғыр бой шөтірелі ояза еуін түшімлер күтілмей. 14 градус ұлық. Өзекте шестай нұрла тоқсубайда олмашыны шамылытлы хова. Еуін түшімлер болмай. 16 градус ұлық. Олды күнәрді біраз жылыда, жылай қор көтілі. Башқылабыз Қозанда да еуін түшімнәр көтілмей. Температура 14 градустан 16 градусқа қадар салқын.
Кынеоктан урташа тизилікті жел. Атмосфера босымы Түркімеш бағанасының 773 мм шкеледі. Қауының жауыштырмаш адымлылығы 72%. Магнит долқыны күтілме. Юлларда қор күртләрі бұл иқтимал, иқтибарлы хәм сауқ бұлығыз. Әлігі сағат кәмінер шулар сізіні қауатырышы білен Альминыш Хапу таныштырды. Ялғыз яқшы хәм күңілі өтсін, сауқ бұлығыз.